16 жасқа дейінгі көрермендерге ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Еліміздегі 160 ауданның 9-ы Қарағанды облысына тиесілі. Солардың бірі Абай ауданы, ал орталығы Абай қаласы. Бұл шаһарда да бір Аллаға мінәжат ететін мешіт тұрғызылған. Бағдарламамыздың бұл санында Қарағандыға жасаған сапарымызда түсірген Абай аудандық орталық мешітін назарларыңызға ұсынбақпыз. Алғашқы жылдары келгенде осы Абай ауданында екі мешіт болатын, бар жоғы. Қазір Құдайға шүкір, тобы осы екі жылдың ішінде ауданымызда ауыз толтырып айтатындай 4 мешіт салынды. Құдайға шүкір, мына екі мешітіміз ашылды деуге болады. Қазір бір мешіт, Құдай қаласа, мына өткенде ораза айтта сондай бір елдің қуанышына, мерекесіне қуаныш сыйлаған жаңағы Тапар кентінде үлкен мешітіміз ашылды. Ол мешітке мен өзімнің қарамағымда қызмет етіп жүрген айып имам бар еді. Білікті оқыған жаңағы білікті азаматымызды халықтың сұрауымен сол жерде қазір қызмет қылып жатыр. Одан кейін мына жерде бізде Қарабас деген станция бар. Осы қаладан 4-ақ шақырым жақын жерде орналасқан, бірақ дегенмен үлкен станция, ол жерде үлкен елді мекен болғандықтан ол жерде мешіт бар. Бұрын ол жерде де жаңағындай имамдар болмайтын. Және болғанда да білікті имамдар жоқ еді. Сол Құдайға шүкір, тобы қазір ол жерге де мына білікті имам, екі тілді жетік білетін азамат орнықты. Мына 4-5 ауылымызға жаңадан жастар имамдарды сайладық. Мешіт мекені. Абай аудандық орталық мешіті көрікті жерге тұрғызылған. Шаһарға кіреберіс шетінен Алла үйін бірден байқауға болады. Мешіттің бір жақ бетінде көп қабатты үйлер орналасса, желке тұсында ашық алаңқай бар. Ашылған сәттен ақ орталық мешіт қала тұрғындарын иман жолына бастап келеді. Мына аудандық рухани тәрбиелік мешітіміз ашылғаны 5 жыл болды. Осы 2 жыл болды, осы мен ақсақал алқасының мүшесі болып осы мешітте қызмет атқарамын. Мен енді айта кететін, біз осы мешітімізде балаларға, жастарға, үлкендерге тәрбиелік орын болғаннан кейін имандылыққа бет бұрысқа кеп үлкен қызмет етіп жүрміз. Мешітіміз жұма намазына өте толық болады жамағатқа. Жамағатпен халықтың ортасында байланысымыз, жастардың арасында байланысымыз өте жақсы нәтижеде. Оның үстіне мінекей осы бір жылдан асып кетті, былтырлары мешітімізге иман сайланды, аман болғажы иманымыз келіп өте үлкен жақсы талпыныста жатырмыз. Мешітімізде іс-шаралар өтіліп жатыр. Қазіргі мына наурыз мерекесі, ораза айларында халық өте толы, іс-шараларымызды өте жақсылықпен халық абыраймен қарсы алып жатыр. Енді айта кететініміз, мына ол жалғыз біздің мешітіміз, біз ауданымызда осы күлген бұрынғы сапқыз орсақтар мешіттер ашылып жатыр. Жастарды имандылыққа баулап, жас имамдар сайланып жатыр. Мешіт имамы. Абай аудандық орталық мешітінің бас имамы Аманбол Рымқұлұлы. Ауданның бас имамы қызметіне тағайындалғанға дейін облыстағы бірнеше құлшылық үйінде діни қызмет атқарған. Ал Абай қаласына молда болып келгеніне 2 жылдан асты. Мына Серікбай қажы Сатыбалдыұлы хазіреттің де бастамасы, бұрынғы мүфти хазіреттеріміздің де алға қойған мақсаттарының бірі мына білікті имамдарды тарту. Өйткені бұл аудан өте үлкен аудан, және де осы Абай қаласының төңірегінде өздеріңізге белгілі түзету мекемелері орныққан. Көбінде мына түзету мекеме орындарында қазіргі таңда мына елімізде сондай кезінде мынау теракт жасауға дейміз ғой, жаңағы елдің ортасында бүлік салуға дінді аса толық түсінбегендіктен жаңағы діни ағымда адасқан бауырларымыз соларға жаңағындай ақпарат насихат тобын құрылған. мысалға қазір мына УДР-да мына дуиспен жаңағы бірігіп соның ішінде мына теологтар бар, имамдар бар. Осы жерде жаңағындай аптасына кейде 2 рет жаңағындай кездесулер болып тұрады. Кейде жаңа жеке кездесулер болады, ол жерде жаңағындай дәрістер болады. Аудан орталығында орналасқан мешіт болғандықтан мұнда бірнеше кісі қызмет етеді. Аманбол имаммен қоса мұнда көмекші имам, азаншы, ер кісілер мен әйелдердің ұстаздары, тазалықшы және күзет қызметкерлері жұмысын атқарады. Жалпы имамымыз туралы бірінші айта кеткім келіп тұр. Аманбол қажы Мұқаев өте сауатты, білімді, жан-жақты,
Және де ол кісінің бір ерекшелігі, біздің ауданымыздағы ішкі саясат бөлімімен, және дегі әкімшілікпенен, жастарыменен, қандай бақытта болсын, соларменен өте жақсы қарым-қатынаста еңбек ете алады. Білім ордасымен өте жақсы жұмыс атқарылып жатыр. Наурызда болмасын, мәуліде болмасын, еліміздің ислами тұғырдағы құндылықтары жайында балалардың сурет байқауы өткізіліп тұрады, спорттық жарыстар өткізіледі, және Қазақстанның діни исламға көзқарасына байланысты үлкен шығармадан жарыстар өткізіліп тұрады. Сол жарыстарды әсіресе біз енді өзім ұйымдастыруға үлкен қол ұшын беріп жүрген мәуліт адамзаттың асыл тәжі тақырыбында өте үлкен мәуліт мерекесінде сондай үрдістерде үлкен жаңағы марапаттау бұл жарыстардың қорытындысы шығарылып, және ол жастарымызға үлкен марапаттар тапсырылады. Мешіт тарихы. Тәуелсіздігімізді алғаннан кейін де Абай ауданындағы халықтардың басым бөлігі өзге ұлт өкілдері болып қала берді. Кейінгі жылдары ғана мұндағы қандастарымыздың саны 30%-дық көрсеткішке жеткен. Мұсылман жұртшылығы көбейген шақта құлшылық орнына деген қажеттілік туындады. Осы мешітті салғанына 5 жыл болды. Марқұм болып кеткен Нашар районы әкіміздің көмегімен салынған Серік Ахметовтің салуымен. Сол аман есен атқарылып бітіп, міне 5 жыл болды. Міне енді асхана салайын деп отыр. Осы қазіргі келген Асанов Бауыржан Қоңырбайұлының көмегімен таяуда Тапар кентінде мешіт ашылды, мешіт салынып, оған да асхана салайын деп отыр. Абайға районының қаласының шаруашылығына қызметтері өте жақсы, күлді жерде асфальт салынып жатыр. Мынау көше, ауыл нелері, аймағы, бала шаға ойнайтын жерлердің бәрі салынып, бассейн ашылды. 2010 жылғы санақ бойынша Абай ауданында 60 мыңға жуық халық тұрады. Мұнда қазақтармен қоса орыс, неміс, украин халықтары ынтымақ пен бірлікте тату тәтті өмір сүріп келеді. Мұсылман жұртының барлығы да орталық мешітке келіп, күнделікті құлшылықтарын өтейді. Бізде осы Абай қаласында негізі көп ұлтты ғой. Шешен ұлттары бар, татар ұлттары бар, тәжік ұлттары бар. Енді бұл жерде енді бәрі ауыз біршілікте, бәрі жақсы. Жұмада үнемі осылай жүргізіліп, не аужекең өзі іс-шаралар жүргізіп, бастайны не отырады. Енді жастарды көп соған баулу керек, осы тәрбиелеу керек, Аллаға шүкір. Енді бізде Қазақстанда осыған үлес қосса әр азамат өз басынан бастаса, сол осында дінге деген тақырыптарды жақсы салт-дәстүрге деген қатты нығым ұстанса, Аллаға шүкір бәрі дұрыс болады деп ойлаймын. Біздің қалашағымыз, болашағымыз әлі жарқын өмір сүреміз, әлі алда алатын белестеріміз жететілік деп ойлаймын. Мешіт сәулеті. Абай аудандық орталық мешіті бір мұнаралы құрылыс түрлеріне жатады. Мұнара басындағы шағын күмбезше және мешіттің негізгі күмбезі алыстан көз тартады. Қарағандының қысы қытымыр болғандықтан құлшылық үйінің қабырғалары арнайы қызыл кірпішпен қапталған. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ашхаду ан ла илаха илляллах. Ашхаду анна Мухаммадар расулуллах. Хайй алас-салах. Хайй алал-фалах. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Ла илаха илляллах. Біз енді бұл Абай қаласында 96 жылы бұрын енді болмаған ғой мешіт, 96-та ашылған бір садикте, ол бұл жерде емес. Онда да жүрдік біз Қадір түнін күзетіп, барлығына қатысып жүрдік. Енді одан кейін бізге мына үкімет осы мешітті сап берді.
Ахметов Серік деген кісі. Сонан бері енді бір-екі-үш имамдар келді. Дегенмен енді жаңадан орналасқаннан кейін бұл жерде енді көп адамдар, үлкен адамдар енді Совет үкіметінің адамдары ғой. Көп қатыса қоймай. Сонан мен кейіннен осы мына Аманбол деген қажы келіп, 1.5 жыл болды. Қазір жақсы дамып жатыр. Осының ішінде Наурыз өткіземіз, кигіз үйді көп. Құрман айтын өткіземіз, мәулет өткізіп жатырмыз. Бір жылдан бері жақсы, 1.5 жыл, 2 жыл болып қалды, дамып жатырмыз жақсы. Мына жұма күндері бізге Қарағандыдан мұғалімдер келіп, әйелдерге бір бөлек, жігіттерге бір бөлек оқу өткізеді. Өте жақсы қазір жағдайымыз бәрі. Мешіттегі құлшылықтар. Абай аудандық орталық мешітінде ешбір намаз жамағатсыз оқылған емес. Мешітке келушілердің жас ерекшелігі де әртүрлі. Негізінен өзге мешіттердегі секілді мұнда да жастар көп. Татулық пен ауызбіршілік аясында иман жолын ұстанып отырған мешіт қауымы жұма күнгі уағыздармен қатар бесін және құптан намаздарында да имам айтқан насихат сөздерді тыңдайды. Аллаһ субханалла тағала мына бүгінгі қасиетті мешітке бесін намазына жиналған қадамдарымызды Алла ықылас ниеттерімізді сауаптан нәсіп етсін. Құрметті жамағат, мынау пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қол расулуллах хадис шарифтерінде айтады: "Ад-дин насихат, дин насихатпен тарайды әлбетте". Мына бүгінгі уағызымыздың тақырыбы уақыттың құндылығы. Жалпы исламда уақытқа ерекше көңіл бөлгендігін білеміз. Құранда осы уақытқа байланысты Вал аср, аузу биллахи минаш шайтанир раджим, замана уақытқа ант етем дейді Аллах субханаллаһу тағала. Иннал инсана лафи хуср, шындығында адам зиянға ұшыраушы деген. Оқу ағарту. Құлшылық үйінде ілім ғылымға да айрықша ден қойылған. Атап айтқанда, мұнда Құран, хадис, фиқ пәндері бойынша күн сайын дәрістер жүреді. Ер кісілерге де, әйел кісілерге де дін дәрістерін үйрететін ұстаздар Алматыдағы Нұр Мүбарак университетінде оқыған мамандар екен. Абай қаласындағы мешітке, орталық мешітке келіп, аптасына апайлармен осы мешіттің жамағатымен аптасына 2 рет жұма күндері жұма намаздан кейін, жексенбі күндері 11-ден 5 намазға дейінгі уақыттарда сабақ өткіземіз. Апайларымыздың сабаққа деген құлшынысы өте жоғары. Бізден білмегендерін сұрап, өздерінің қызықтырған мәселелерін айтып білісіп отырады. Ол кісілермен бір келген күннен бастап, кішкене қалай намазды оқып жатыр, дәретті дұрыс алып жатыр ма, сол мәселелерді қозғап өттік. Одан кейін әжелерге өте керекті мәселе болған, мынау адам қайтыс болған кезде әйел адамдар жуындырады, кебін дейді деген сияқты, сол мәселелерді жақсылап тұрып көрсетіп білісіп шықтық. Одан кейін Құранға түсу, енді Құран Алла Тағаладан түскен кәлем болғаннан кейін оны қазақша оқығанмен аудармасын, ол иә жүрекке қонымды, бірақ та енді араб тілінде өзінің негізгі тілінде оқығанға не жетсін. Сондықтан соны келген ұстаздардан біліп алып үйрену үшін, қалай дыбысталады, қалай оқылады соны білу үшін апаларымыздың енді құлшынысы өте жоғары. Алла разы болсын ол кісілерге, ілімдерін арттырсын. Жаз айына байланысты Абай қаласынан орталық мешітіне келіп практика өтіп жатырмын. Осы практика аясында жамағатқа және де арнайы сабаққа келетін шәкірттерімізге Құраннан, сирадан, ақида мен фиқ ілімдерінен сабақтар өтілуде. Және де арнайы бесін құптан намаздарын алдында уағыз насихат жүргізіліп, әр қашан жамағатқа осы келген балаларға баршасына сабақтар өтілуде. Қазіргі таңда Аллаға шүкір, бір ай көлемінде Рамазан айынан бастап көп деген балаларымыз Құранға түсті. Сирадан, пайғамбарымыздың өмір баянынан, Құраннан, фиқ пен ақидадан, намаз бен дәрет, соң барша сұраққа жауаптарын тауып, кішкене білім алуда. Әрине,
Құран кәрім қағидаларын үйрету мешіттегі негізгі дәріс ретінде бекітілген. Шәкірттердің біраз бөлігі қасиетті Құран кітабының бірнеше сүресін жаттап қойған. Бір ғана Абай қаласында емес, ауданға қарасты ауылдық округтардың біразында мешіттер тұрғызылған. Және олардың барлығында да дін дәрістері жүргізіліп келеді. Діни басқарма тарапынан әр ұстаздың ең кем дегенде 5 шәкірті болу керек деген тапсырманы аудан орталығында дін мамандары әрбір ауылға тапсырма ретінде беріп отыр. Алла қаласа, жақын күндерде еліміздің Шалғай аудандарындағы барлық мешіттерде иман сабақтары одан әрі күшейе түсетініне сенімдіміз. Алла бізді жүрегі мешітке байланған пенделердің қатарынан етсін деп тілейміз.